Сәлематсыңдар ма балалар? Бүгін әдебиет сабағы қыркүйектің 10-ы. Дәптерімізді ашып, күннің жадымен тақырыпты жазып қоямыз. Өткен сабақтарда бастаған Керқұлатты Кендебай ертегісін әрі қарай жалғастыратын боламыз. Кендебайдың ерліктері туралы айтатын боламыз бүгінгі сабақта. Бүгінгі сабағымыздың мақсаты шығармадағы эпизодтар арқылы тарихи құндылығын бағалау. Балалар, өткен сабақты еске түсірейік. Шығарманың кейіпкері деген не? Немесе кім? Шығарманың қаһарманы дегеніміз не? Кендебайдың бойынан қандай қасиеттерді байқадыңдар? Ойланайық. Біз өткен сабақтарда Кендебай ертегісімен, Керқұлатты Кендебай ертегісімен толық танысқан болатынбыз. Шығарманың кейіпкері, яғни сол оқиғаға қатысушы адамдар, шығарманың қаһарманы, сол шығармадағы толық қанды ашылатын, баяндалатын басты кейіпкер, шығарманың қаһарманы. Үшінші, Кендебайдың бойынан қандай қасиеттерді байқадыңдар? Ол адал, батыр, ержүрек, қара күштің иесі, мерген, қайырымды, жанашыр және қандай? Өте батыр, батыл, ержүрек болған, Балалар, бүгін біз тапсырманы орындау үшін мынадай терминдермен танысуымыз керек. Бұл ережелерді жаттап аласыздар. Шығарманың сюжеті, яғни шығармада баяндалатын оқиғалардың тізбегі. Сюжет дегеніміз оқиға, яғни бірінен кейін бірі оқиға болады ғой. Кендебайдың өмірге келуі, оның тез ер жетуі, жаңағы құлынды құтқаруы, оның үйіне әкеліп бағуы, қойшы баламен кездесуі, ханның еліне баруы, қойшы баланың әке-шешесін құтқаруы деген сияқты бірінен кейін бірі тізбектелген оқиғалардан тұрады. Міне бұл шығарманың сюжеті деп аталады, балалар. Ал шығарманың эпизоды, шығарма сюжетіндегі өз алдына мәні бар оқиғаның бір бөлшегі, бір көрінісі. Яғни қаншама оқиғалардың ішіндегі бір оқиға бұл шығарманың эпизоды. Мысалы, Кендебай мен қойшы баланың әңгімесі. Бұл бір эпизод. Немесе Кендебайдың өмірге келуі. Бұл бір эпизод. Немесе Керқұлат пен Кендебайдың сөйлесуі. Бұл да бір өз алдына мәні бар эпизод. Немесе Кендебайдың жаңағы қара биенің құлындауын күзетуі. Немесе оның ханмен сөйлесуі. Бұның әрқайсысы жеке-жеке алып қарайтын болсақ, бір-бір эпизод. Яғни шығарманың эпизоды деген не, шығарманың сюжеті деген не, біз бүгінгі сабақта мінеке танысып отырмыз. Дұрыстап түсініп, жаттап алыңыздар. Ендеше балалар, ертегінің мазмұнымен толық танысқан болсаңыздар, мынадай тапсырманы орындаймыз. Ертегі эпизодтарына талдау жасаңдар. Сіздерге бірінші графада шығарма эпизодтары, яғни үзінділер берілген, Осы үзіндіде Кендебайдың қандай ерлігі көрініс берген? Міне осыны біз келесі графаға жазамыз. Мысалы, Кендебай алмас қанжарымен биенің қарнын жарып жіберіп, құлынын суырып алыпты. Бұл жерде, мына жерде сіздерге менің ойымша және себебі деген дайын тіркестер берілген. Осы үзіндіге байланысты менің ойымша неге жарды бұл жерде? Қандай ерлік жасап тұр Кендебай? Соны жазасыздар, содан кейін себебін жазасыздар. Неге ондай ерлік жасады, Келесі, бір кезде аспаннан бір бұлт түйіліп келеді де құлынды ала жөнеледі.
Кендебай шап беріп құйрықтан ала түседі. Кендебайдың қолында алтын құйрық жұлынып қала береді. Менің ойымша, Кендебай мынандай себепті ерлік жасады. Міне осылай жазасыздар. Өз ойларыңызды менің ойымша деген тіркесті пайдалана отырып жазатын боласыздар. Дәл осылай 3 тапсырманы орындаймыз. Мына шығарма эпизодтарын дәптерге көшірудің қажеті жоқ. Бірден бір деп мына жерге өз ойларыңызды жазып кетесіздер. Ендеше балалар, тапсырманы орындап болсаңыздар, рефлексия жасаймыз. Сіз үшін бүгінгі сабақта алған жаңа ақпаратыңыз. Мыналардың тұсына егер осы ақпараттардың бірін алған болсаңыз, жанына плюс белгісін қоясыздар. Олай болса, балалар, бүгінгі біздің сабағымыз аяқталды. Тапсырмаларды орындап жіберулеріңізді